қазір Америка құрама штаттарында тұрмыз. Мен ана соткамен түсіре алмай отырмын, әпкем. Тоқташ. Құлай тұрсайшы. Құлай тұрсайшы, әпкем, неқті. Сәлематсыздар ма, құрметті қазақстандықтар, құрметті Жамбыл облысының тұрғындары. Мен сіздердің алдарыңызға осы 3 жыл болды шығып жүргеніме, көптен бері мен басқа мемлекетке кетіп қалған болатынмын. Өйткені мына жемқорлыққа шыдау мүмкін болмады. Мен ойлағам, жемқорлықтың бәрі осымен бітті ғой деп ойлағам, бірақ олай болмады. Мен Тараз, Жамбыл облысы, Тараз қаласы, ақыл ойының дамуында кемістігі бар балаларға арналған мектеп интернатында мұғалім болып істедім. Міне осы кезде біздің Жамбыл облысында осы мектеп интернатында 120 миллион теңгенің желінгені анықталған болатын. Анықталды, бірақ осының бәрін бұрмалап, бәрін жауып, жасыруға тырысқан болатын Жамбыл облысының прокуратурасы. Бұл істі ішкі істер басқармасына тергеуге жіберді, бірақ оны ішкі істер басқармасы емес, шын мәнінде жаңағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департамент тергеуге керек болады. Бірақ олай болған жоқ, өкінішке орай. Ішкі істер басқармасы неғылды, тексерді бұл істі. Бірақ тергеу қалай болса солай шала болды, өйткені барлық басты нені жаңағы жеңісті бұлар жемқорларға бермекші болып тырысты, бірақ менде ұмтылып етектерінен жармасып қоймадым. Сол нәтижесінде мынандай жағдай болды. Жамбыл облысының ешқандай амалы болмағаннан кейін мен ашты жариялап Жамбыл облысының әкімі Мырзахметовке кірген болатынмын. Сол кезде ғана нәтиже шығып, осы мектеп интернатының директорлары Маханов пен Шілтаеваны автоматты түрде жұмыстан кетірген болатын. Ал осы мектеп интернатының бас бухгалтері Жақанова үстінен қылмыстық іс қозғалып 7 жылға сотталған. Мінекей, оның сотталғандығы жаңағы Жамбыл облысының прокуратурасына жақсы нәтиже берді, өйткені соны мойнына алғызды да қалған істің бәрін бұлар жауып тастады. Ал шын мәнінде бұл жерде Шілтаеваның үстінен де бөлек қылмыстық іс қозғалу керек болатын, өйткені оның жеке карточкасына 2,5 миллион ақша түскен. Бірақ сол ақшаның қайдан келгенін ешкім тексеріп тергеп жатпады. Бұл жерде бұл іске Жамбыл облысының білім басқармасында қатысы бар. Бұл жерде Жамбыл облысының білім басқармасын Бекбатыровадан бастап бәрін жұмыстан қуалау керек. Негізі олар қоғамға жанашып отырған адамдар емес. Бекбатырова бұрыннан ол барып кел, шауып кел, биліктің шабарманы. Тек қана ол қорыққаннан осы Жамбыл облысы білім басқармасының бастығының міндетін атқарып отырғанда ешқандай жұмыс атқарған жоқ, тек блогерлардың артына кірумен болды. Соларға қайта-қайта мақтау қағазын береді, білмеймін олардың білім саласына қатысы жоқ болса да. Сөйтіп өзінің артын жасыру үшін қазір білгенін істеп жатыр. Мінекей, мен бүгін ғана естідім, осы мектеп интернатының екі директоры қайтадан өз орындарына келген. Мінекей, бұлның өзі де биліктің біздің жемқорлыққа кеңінен құлаш сермегенін көрсетіп тұр. Біздің жаңағы биліктің жемқор екендігін көрсетіп тұр. Ол екі жемқорды ұялмай қалай отырғызып қойды мектеп интернатқа? Ары қарай жесін деп отырғызды ма? Ақыл ойының дамуында кемістігі бар балаларға арналған мектеп интернатының жаңағы балалардың ақшасын жесін деп қойды ма? Мұғалімдердің ақшасын жесін деп қойды ма? Мен осы бір-екі күнде Нью-Йоркқа барамын. Қазір мен Америка құрама штаттарындамын, адвокаттармен бәрімен сөйлесіп жатырмын. ООН-ға арыз тастаймын, шағым тастаймын, Қазақстанның азаматтығынан бас тартамын. Өйткені мен шаршадым, мен ол жақта өмір сүргеннен. Мінекей, кім билікке қарсы шығады, кім шындықты айтады, ол адам биліктің жауы. Соның бірі ана Дулат Ағаділдің өзін өлтіріп тастады ғой. Өлтіріп тастады, ол да осындайдан ашынғаннан кейін барып билікке қарсы шыққан болатын. Мен де осы уақытқа дейін үндеген жоқпын, қойшы, қойшы деп, олардың қатысы жоқ шығар деп. Жоқ, ондай емес. Бізде соттың өзі сатылып кеткен Қазақстанда. Қазақстан Республикасының сотының өзі ақшаға сатылып кеткен ғой. Жамбыл облысының сотын мен айтап, тіпті айтуға аузым да бармайды. Олар бұрмалап, бірде бір істі халықтың пайдасына шешкен емес. Олардың көкейін тесіп тұрған ақша биліктің жаңағы айтқанын орындайды. Жамбыл облысының прокуроры Құсайынов маған Шілтаева мен Махановтың үстінен
қылмыстың істің, қылмыстық істің не үшін тоқтатылған айтып бере алмады ол маған. Айта алмады, қашты менен. Міне, соның нәтижесінде міне, осындай жағдай болып тұр. Мен енді, менде аянып қалмаймын. Менде күресем, мен Қазақстанға бармаймын. Қазақстанның азаматтығынан бас тартам. Қазір мен сыртына қарап отырмыз. Бүкіл қазақтар біз қиналып отырмыз ол жақтағы жағдайға. Қараймызда жүрегіміз ауырады. Не деген масқара мынау? Не болып бара жатыр біз? Жоқ болып кетудің алдында тұрмыз ғой. Мына биліктің жүйені, биліктік жүйені құрту керек. Мынау не деген масқара мынау? Халықты қанап бітірді. Не өз ойымызды айтамаймыз. Жүрген жерімізде біреулердің тепкісіне түсеміз. Сондай бола ма екен? Біз қандай мемлекет едік? Енді қандай бешара халге түсіп жатырмыз? Бұл жерде коронавирус емес, жемқорлық вирусын жою керек бізде. Мынау масқара ғой. Мен қазір қараймын да, мына Америка Құрама Штаттарының халқына мен қызығушылықпен қараймын. Өйткені олардың жағдайлары деген өте жақсы. Тек қана барлық жағдайды халықтың пайдасына шешкен бұл жерде. Уайым қайғы жоқ оларда. Біз сияқты саясатқа араласып жатқан жоқ. Біз амалымыздың жоғынан шегінетін жол жоқ болғаннан кейін барып, біз осындай жағдайға жетіп отырмыз. Міне олардың халқы қазір коронавирусқа 2 айға жапты, границаның бәрін жұмыс тоқтатылды, бірақ халқына сол жалақылары жүріп отырады. Біздегідей азық-түлікті қымбаттатып, халықты қанап жатқан жоқ. Құр масканың өзін табудың өзі қиын болып жатыр ғой бізде. Мынау не масқара? Тоқтатпайсыздар ма, ана билік кетпейді ма орындарынан, істей алмайтын болса жұмыстарын? Халықты қанап бітірдімін. Элементарно мектеп-интернатта жұмыс істедім. 21 жыл бойы көрмеген қорлығым жоқ мен ол жерден. Рахмет, мен ол жерде өмірім босқа өтіп кетіпті, соны білдім. Енді барып мен саяси баспана сұраймын, ООН-ға арыз жазам. Мына Қазақстандағы мына әділетсіздікті тоқтатсын. Ал масқара ғой мынау. Жамбыл облысының прокуратурасымен алысқаныма 2 жыл болды, 2 жыл болды. Ешқандай нәтиже жоқ, шықпайды да нәтиже. Кетті міне. 2 жылда орындарынан ауысып кетеді. Сөйтетті қаладана іс бұрмаланып, сосын істегенің қолын аузында, ұстағанның қолында кетеді. Соны біліп алған жемқорлар. Білмеймін, біздің жастардың қалай болады, кішкентай балалардың болашағы қандай болады, бізде болашақ жоқ деп айтуға болады. Не деген масқара мынау? Білмеймін. Біз түнімен ұйықтамадық, бүкіл қазақтар бір жерге жиналып аламыз да уайымдаймыз. Ойламына біздің мемлекетімізде не болып жатыр деп. Бұл жақта біз енді өлмейміз, аштан өлмейміз, соны білеміз. А бірақ Қазақстанның жағдай не болып бара жатыр? Мынау масқара ғой мынау. Кеше зорға дегенде 3 жыл жүріп, мен орнынан кетірген директор қайтадан кеп орнына отырып алған. Яғни ол Жамбыл облыс Тараз қалалық сотын сатып алды, басқа ешқандай не болған жоқ бұл жерде. Бұрмалаушылық бұл жерде. Білім басқармасы олардың сатып алатынын біліп, осы уақытқа дейін орнына конкурс жарияламай, адам алмай отырды. Мына бәле кетті болды деп қайтадан орындарына келіп отырып алған. Тоқтатыңыздар мынау, не деген масқара мынау? Мен өкінем өзім қазақ болып туылғаныма. Мынау масқара ғой мынау. Бұрын мақтанушы едік, қазір өкінетін болдық. Қазір халықтың жағдайына қараймыз да отырып алып жылаймыз мына жерде. Мен бұрын іште жүргенде өзіме байқалмайтын. Мен сондай мемлекетте өмір сүріп жүргендігім. Ал қазір қараймын да мен. Мен тіпті ұялам, намыстанып кетемін мен қазір. Тоқтатыңыздар, мынау не масқара? Жоғарғы сот, Қазақстан Республикасының жоғарғы соты, қолға алыңыз мынау Тараз қаласының судьяларын. Тараз қалалық сотын, мынау не деген масқара, бұрмалап шешім шығарып берген кінәлі адамдарға. Қазақстан Республикасының прокуратурасы не қарап отырсыздар? Осы бас прокурорды көре алмай арманда кететін болдық қой, не телевизорға шықпайды, не барсаң таппайсың, не кіре алмайсың. Есігінен сығалап-сығалап сүмеңдеп қайтасың. Алыңыздар қолғана, Құсайынов не үшін бұрмалап кетті ол тірліктің бәрін? Қайда кетті ол? Істі бастады, аяғына келді, тастап-тастап кетті. Ең аяғында жемқорлықты ашқаным үшін өзім кінәлі боп, үйімнен сүйрелеп, маған көрсетпеген қорлықтары жоқ бұлардың. Міне осындай тірлік. Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаев, қолға алыңыз мына істі. Маханов пен Шілтаеваның мен жұмысқа келгенін қаламаймын. Өйткені олар жемқорлықпен кеткен болатын, оны бүкіл Қазақстан біледі. Енді келгенде екеуі отырып алған. Жемқорлық міне осындай мелкі нәрселерден басталады міне. Аяғы не болып жатыр? Адамның өліміне соқтырып жатыр.
Тоқтатыңыздар мынан тез арада. Мен де мен адвокат жалдап кірісіп жатырмын. Енді мен де бір жағына шығарам. Шешінген судан тайынбайды. Жетеді енді. Үндемей отырмыз. Сәл қитетсек, аузымызды ашсақ. Қорқытат, үркітет. Шаршадық біз бұдан. Кетіңіздер, билік жұмыс істей алмайсыздар ма? Кетіңіздер, орындарыңызды босатыңыздар. Халықты ашындырып біттіңіздер ғой. Тоқтатыңыздар, болды. Тағы да шыға мен жақында тікелей эфирге. Мен шаршадым өйткені. Жай қарапайым мұғалім болсам да, өмір сүруден мен Қазақстанда шаршап кеттім, түңіліп кеттім. Деген масқара мынау. Өздерін басқа мемлекетпен салыстырмайсыздар ма? Мынау не масқара? Жанымызда Қырғызстанның өзінде бұндай беспредел жоқ дәл біз сияқты. Мінекей Дулаттың өзі де осыдан көз жұмып отыр ғой міне. Осындай бір екі рет бір биліктің есінен запас шекті, сосын ол да ашынды, шықты халықтың алдына. Не болды ау? Өлтіріп тастады. Оған мен бірнеше рет ескерткем, қоя қойшы деп, олар аямайды деп, ол аяғына дейін бұндай болады деп ойлаған жоқ. Міне енді мен де шешінген судан тайынбайды, мен де қайтпаймын енді. Военная техника не шын кіргізіп отыр екен? Білмей, военная техника. Военная техника не шын кіргізіп отыр, чтобы этот... Халықтың аузын жабу үшін, вот көтерілмеу үшін қойып отыр, басқа не үшін? Против народа? Против народа они завезли технику? Конечно, против народа, осындай болып тұр. Для чего они завезли военную технику? Для чего завозят они? Жоқ, мынау масқара ғой. Мынау бүкіл халықты қанға ұқсатып жатыр. Коронавирус жоқ бізде ешқандай, өтірік оның бәрі. Әшейін елдің бәрін дүрліктіріп, қорқытып, үркітіп, алақандарында ұстап өздері білгендерін істеп жатыр. Сол халыққа айтатыным сабырлылық, ешқандай да қорықпаңыздар. Масқара ғой мынау деген. Бәріміз қорыққан сайын, бұққан сайын бұлар сұғып жатыр. Хватит уже, шыдамның да шегі бар. Мен де ештеңеден қорықпаймын енді, болды. Мен де баратын жерге бара, оңға барам, ақ үйдің алдында ашық жариялайым. Мен де істейтінімді істеймін. Сол іштеңеден қорықпаңыздар. Міне осындай жағдай болып жатыр. Маханов пен Шілтаева мен жеке айналсам, мейлі олар басқалар үшін майда бастықтар шығар, олар да жемқорлар. Өз орындарынан кетсін, ұятсыздар. Беттерін бұттайтып, қалай ұялмай кеп орындарынан отырып алған, ұятсыздар, халықты қанға ұқсатты. Олардың орны не сол? Әкесін сатып алған орны ма еді? Вот соны сот арқылы сатып алып отыр бұлар. Жамбыл облысының жаңағы Тараз қалалық сотын сатып алған олар. Басқа ешқандай бұл жерде не жоқ. Әділеттілік жоқ бұл жерде. В общем, давайте. Жақсы, сау болыңыздар. Мен әлі шығам тікелей эфирге. Қазір дайындықсыз табан астында шығып кеттім. Осылай болды. Әлі айтатын нәрселер көп еді. Әлі шығамыз тікелей эфирге. Сау болыңыздар. Аман болыңыздар. Мен тоже подписываюсь, только мне нужно сам бимит, ты держи меня, снимай. Так что еще моя. О, моя.